бақ қонғанда ғана қызыр дари алады екен. Сонда бақ қашан кімге қонады екен? Ол үшін бақ деген сөз талдау керек. Тұрақты сөз тіркесі барып, таудай талап бергенше бармақтай бақ берсін деп. Бұны мен келсем, бұл жерде енді сен қаншама еңбектенсең, егерде сен жолың болмаса, онда барлығы зая кетеді деп тұр ғой. Бірақ бұл жерде бақ деген ол бағыт. Сенің бағытың дұрыс болмаса, басқа жаққа бұрылып кетсең, сенің сол жақтағы еңбегің, талабың босқа кетеді деген сөз. Одан кейін бап шаба ма, бақ шаба ма дейді. Бап шабады дейді. Өйткені сен жаңағы асқан шеберлік танытып, күтім жасап, ждағаттылық, еңбек қорлық танытып, жаңағы әртүрлі әдіс тәсілдерді қолданып жатасың. Ал енді біреулер бақ шабады дейді. Яғни ол бір адамның жол болғыштығы, тағдырын қолдау болады дейді. Ал енді мен екіншімен келсем, бақ шабады деген. Бірақ бақ деген сөзді мен тағы да бағыт деп түсінем. Неге? Мысалы, сен қаншама жаңағы баптайсың, бірақ егерде сен бағытың дұрыс болмаса, оның жемісін сен көре алмайсың. Неге мен бақ деген сөзді бағытқа теңеп отырмын? Себебі бақ деген сөзден шығатын сөздерді талдасам, мысалы, бақсы ол бір бақылаушы сияқты, ол елдің бағын ашатын, елдің қамын жейтін адам. Бақташы қойды бағатын адам, мысалы, ол үнемі қойды бақылауда ұстайды. Оны бақыттап отырады, суға қарай, немесе үйге қарай қайтарда. Бағдаршам ол да жаңа бақытты көрсетеді бізге. Тағы да енді сөздер бар шығар. Дегенмен бұл жерде бақ деген сөзді мен былай түсінім, егерде сенің бақылаушың болса, бақыттаушың болсан, өз-өзіңді бақсан, онда сен нағыз бақытты адамсың. Және бақ қонады, ырзық дариды. Қызыр дегеніміз ырзық.